Армысыздар, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының жаңалықтар топтамасы. Студияда Мейрамгүл Салқымбаева. Бүгінгі хабарымыздан көретіндеріміз. Қарағандыда Протон 2017 арнайы тактикалық жаттығулар өткізілді. Шара төтенше жағдай департаментінің ұйымдастыруымен өтті. Бетперде киіп, қолдарына қару ұстаған бірнеше ұры қолға түсті. Дүкендерді тонаған кімдер? Қарағандылық дәрігерлер Татарстан Республикасының инсульттің алдын алу қызметімен етене танысып қайтты. Аймағымызда бірнеше рет Байқоңырдан ұшқан зымыран тасығыш ракеталар құлап апаттық жағдайлар болған. Осындай себептерден Қарағандыда төтенше жағдай департаментінің ұйымдастыруымен Протон 2017 арнайы тактикалық жаттығулар өткізілді. Жаттығу барысында апаттық жағдайдың зардаптарын жою шаралары қарастырылды. Байқоңырдан ұшатын зымыран тасығыштардың құлауына байланысты ең көп апаттар біздің облыста болған. 1993 жылдан бастап өңірде осындай 6 оқиға тіркелген. Тактикалық жаттығу зымыран тасығыш ракеталардың ұшатын жолындағы аймақтарда өткізілді. Атап айтқанда жаттығу Жезқазған Сәтбаев Қаражал қалалары мен Қарқаралы, Жаңарқа, Нұра, Шет және Ұлытау аудандарының айналасында өткізілді. Сонымен қатар Жезқазған қаласында көшпелі штаб ұйымдастырылды. Протон 2017 оқу-жаттығу дайындығын қадағалау мақсатында нақты нұсқаулар берілді. Оқу-жаттығудың басында төтеншеліктер авариялық құтқару қызметтерінің басқару органдарын және құтқарушылар мен күш құралдарын тексерді. Екінші кезеңде арнайы аймақтың радиациялық, химиялық барлау өткізілді. Онда арнайы бұзылған тұрғын үйлер мен шаруашылық құрылыстар дайындалған. Одан кейін зардапты жою кезеңдері жалғасты. Қазіргі өткізілген осы облыстан осындай апат орнына жіберілетін күштер мен құралдардың дайындығы анықталды, дайындықтар өте жақсы, сіздердің назарларыңызға жаңа практикалық іс-қимылдары көрсетілген болатын. Жалпы осындай аварияларға біз арнайы әрдайым дайын болуымыз керек. Алғашында құтқарушылар апатқа ұшыраған адамдарды іздестіріп, құлаған үйінділердің астынан адамдарды шығарды және бұзылған ғимараттардың бөлшектері жиналды. Сондай-ақ апат кезінде болатын өрт сөндіру жұмыстары жүргізілді. Оған қоса кептелдің салдарынан туындайтын химиялық уланудың зардаптарын жою жаттығулары орындалды. Шұғыл құтқару жұмыстарында медицина қызметкерлері алғаш көмек көрсетіп, науқастарды сауықтыру орындарына жіберу тәжірибелері атқарылды. Бұл оқу-жаттығу жұмыстары жоғары деңгейде орындалды. Жаңабек Нарыф, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Полиция қызметкерлері теміртаулық дүкендердің бірін тонаған ұрыларды қолға түсірді. Ішкі істер департаментінің баспасөз қызметі хабарлағандай, оқиғаның ізін суытпай күдіктілерді арнайы топтың қызметкерлері құрықтаған. Қолға түскен 19 бен 21 жастағы 4 күдіктіден тоналған ақша мен қылмыс жасалған қару тәркіленген. Қазіргі таңда қарақшылық тонау фактісі бойынша ұсталғандар уақытша ұстау изоляторына қамалып, сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Естеріңізге сала кетсек, бетпердеге жамылған 4 адам дүкенге баса көктеп кіріп, сатушылардағы бар ақшаны алып кеткен болатын. Күдіктілер 20 қыркүйек күні қарақшылық шабуыл фактілерін ашу бойынша құрылған арнайы топ қызметкерлерімен жүргізілген жедел іздестіру шаралары барысында құрықталды. Полиция қызметкерлерімен күдіктілерден ұрланған ақша мен қылмыс құралы тәркіленіп алынды. Бүгінгі таңда оларға қатысты Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 192 бабы 2 тармағы, яғни қарақшылық шабуыл фактісі бойынша қылмыстық іс қозғалып, олар уақытша ұстау изоляторына қамалды. Қазіргі уақытта полиция қызметкерлері мен күдіктілердің осыған ұқсас басқа да қылмыстарға қатыстылығы тексерілуде. Атадан қалған асыл мұра, осындай атпен Қарағанды облыстық тарихи өлкетану мұражайында Қазыбек бидің 350 жылдық мерейтойына арналған көрме өтті. Көрмеге сөз зергерінен қалған 30-дан астам құнды жәдігерлер мен қазақ халқының тарихына қатысты маңызды артефакттер қойылды. Жана жәдігерлермен толыққан көрмеге Қарағанды облысы әкімдігі мен мемлекеттік мекемелердің басшылары және ғалымдар мен қоғам өкілдері қатысты. Аталмыш шара арқылы ұйымдастырушылар тарихи тұлғаларға тағзым етіп, келешек ұрпақты отансүйгіштік, адамгершілік пен рухани тәрбиеге шақырады. Қарағанды тарихи өлкетану мұражайының директоры Ержан Нұрмағанбетовтің айтуынша, Қазыбек биде ұлы тұлғалардың есімін мәңгі есте сақтап, келер ұрпаққа жеткізу бүгінгі ұрпақтың міндеті, дейді. Қазыбек би бабамыздың 350 жылдығына арналған көрмемізді ашып отырмыз. Көрмеде енді центральный экспонат дейміз, орталық экспонатымыз бұл Қазыбек би бабамыздың шапаны,
бұл есіктен табылған алтын адам. Және де бұдан басқа 30-дан астам бірегей экспонаттар бар. Көрме төрінен алған ең басты экспонаттардың бірі қазауысты Қазбек бидің жапаны. Құнды жәдігерді бидің немересі Ахмет Қожахметұлы 2008 жылдың 3 мамырында президент мәдениет орталығына сыйға тартқан. Баба ұрпақтарының айтуынша 300 жылдық тарих бар бұл жапан атадан балаға мұра ретінде беріліп отырған. Бір қызығы кеңес үкіметі саясатының құрбанына айналмас үшін бидің ұрпақтары құнды жапанды жер астына сақтапты. 3 ғасырда артына тастаған асыл мұраны реставратор Тұрсынгүл Жайлаубайқызы қайта қалпына келтіру үшін 2 жыл уақытын жұмсаған. Тіпті осы шапан үшін Бұқара қаласынан арнайы алтын күміс жіп әкеліп өндеген екен. Әрбір бидің өзінің мөрі болады, иә. Сол экспозицияда тұрған 18-19 ғасырда өмір сүрген билер Ақсақал Ибрахим Қасым оғлы және Ақын оғлы және Қасым ақынның мөрі. Сосын Төлеби бабамыздан қалған үй маңдайшасының күміс белгісі бар. Қазақстан Республикасы мәдениет және спорт министрлігі мен Қарағанды облысының мәдениет басқармасының мұрындық болуымен ұйымдастырылған көрмені бір ай бойы халық тегін тамашалай алады. Айдана Несіпбай, Төлеген Рашитов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Латын әліпбиінің алғашқы нұсқасы ұсынылғалы еліміздің түкпір-түкпірінде қарқынды талдау жұмыстары жүргізіліп жатыр. Жаңа үрдіске үн қосқан қаламыздағы білім ордаларда түсіндіру шараларын қолға алған. Нөмірі 77-ші мектепте тіл мамандар мен оқушылардың қатысуымен өткен дөңгелек үстелде игі шараның бастамасы бола білді. Латын қарпіне байланысты бұл мектепте өтіп жатқан алғашқы шара емес. 11:42-те парламент отырысында латын әліпбиінің алғашқы нұсқасы ұсынылғалы осы тақырып төңірегінде сынып сағаттарымен талдаулар жүргізілген. Сонымен қатар аталмыш білім ордасы үштілділік бағыттағы пилоттық жобасына қатысуда. Тіл мамандарының айтуынша оқушылар үшін жаһандану заманында көп тіл білу тек алға жетелейді дейді. Бұл пікірді қолдайтын отырысқа қатысушылар жаңа қарпке көшуді тек көпшілік талқысынан кейін ғана бірыңғай қолданысқа беру керек деген ұсыныс айтуда. Тиімді жақтары өте көп. Біріншіден бұл тіл тазалығы мәселесі, екіншіден оқушылар үшін өте тиімді. Біз жаттығулардан құтылғаннан кейін ережелердің саны қысқарады. Үшіншіден жалпы түркі халықтары латын әліпбиіне көшті, солармен қарым-қатынас жасауға мол мүмкіндік туады. Төртіншіден қазақ тілі де латын графикасына көшсек, халықаралық тілдер дәрежесіне көтерілеміз. Бұның бәрі әрине біз үшін, біздің болашағымыз үшін өте маңызды деп санаймын. Жиын барысында мектеп оқушылары латын әліпбиіне қатысты өз пікірлерін білдіріп жатты. Солардың бірі 10-шы сынып оқушысы Назерке Абелдинова. Латын әліпбиіне көшу қазақ тілі мәртебесін одан әрі жоғарылата береді дейді. Бүгінгі семинарға келетін болсақ, латын әліпбиіне көшу елбасымыз үшін де, еліміз үшін де, халқымыз үшін де, жалпы болашақ жастар үшін де өте тиімді. Себебі біз Ресей мемлекетінен бір жолата іргетасымызды алып кетеміз және өзіміздің бабаларымыздың арманын, мақсат мүдделерін орындаймыз деген сенімдемін. Латынның қарпы 100 миллион түрік халқының басын біріктіруге бағытталған батыл қадамдардың бірі. Жаңа жүйенің қазақ тіліне аларынан берері көп. Осылай деп пікір білдірген облыстық тіл мамандары тәуелсіздік алғалы бері қаншама талқылау мен сараптаудан өткен латынның қарпын қолданысқа кіргізу қажет дейді. Себебі жаңа әліпби әлемдік сұранысқа жауап беріп қана қоймай, көптеп айтылып жүрген тіл шұбарлығынан да айыруға көмектеседі дейді. Аяжан Ералықызы, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қазақ тілін танымал тілдердің қатарына енгізу қажет. Ол үшін алдымен 4 миллиардтан астам әлем жұртшылығы пайдаланатын латын қарпіне көшу керек. Соңғы уақытта қызу талқыға түсіп жатқан жаңа әліпби мәселесіне әсіресе білім беру саласы мамандарының назарын аудартып отыр. Нөмір 39-шы мектепте өткен ашық отырыс барысында осы латын қарпінің артықшылығы мен кездесетін кейбір қиындықтар талқыланды. Тіл тірі құбылыс, ол дүниеге келеді, өседі және таралады. Ал қамқорлық болмаса жойылып кетуі мүмкін. Осылай деген тіл мамандары отырыс барысында алдымен латын қарпінің халыққа пайдалы тұстарын насихаттап, бірыңғай әліпби жүйесін құрып алуымыз керек дейді. 29-шы, одан 40-шы жылдардың аралығында осы тілде біздің классик жазушыларымыздың шығармалары шыққан, жарық көрген. Жалпы халықтың көбі сол кезеңдегі көздері латын қарпінде оққан адамдардың көбі оны оқиды алады. Сондықтан бұның жеңіл алып кетуге мүмкіндігі бар, әсіресе жастар. Бірақ дегенмен қазіргі кезеңде екіге бөлініп, бұл қарпті қалай енгіземіз дейтін мәселе көтеріліп жатыр. Меніңше жеке-жеке бөліне бергеннен гөрі
бір кәдімгі столдың басына бірігіп, осыны қалай нетеміз деп ортақ шешімге келу керек. Номерін 39-шы мектепте өткен отырыстың басты мақсатты латын әліпбиінің ғылым-білім саласына қосқан үлесі жайында болады. Жаңа қарыпты үйренудің оңайлығын осы уақытқа дейінде дәлелдеп жүрген аталмыш оқу ордасының ұстаздары мен оқушылары тәжірибе ретінде бір сыныпты толық жаңа әліпбимен оқытыпты. Нәтижеде жақсы, аз уақыт ішінде жаңа қарыпты меңгерген балалар кез келген мәтінді бұрынғыша еркін оқи береді. Кішкентай қыз әкесінің шапанын жамап отыр екен. Шешесі қасында отырып ақыл айтты. Балам, дүниедегі жаратылған жан. Сол сөзді айтып отырғанда, қыз бала киімін жамап болып, жердегі мақтаны қырқымын тежесінен лақтырып талаға тастады. Бүгін мектебімізде осы дискуссия өткізгелі тұрмыз. Ол ұстаздар, өзіміздің мектебіміздің ұстаздары. Содан кейін мынау Қарағанды мемлекеттік университетінен ғалымдар шақырдық қонақ. Мемлекеттік тілді оқыту орталығынан қонақтарымыз келді. Жалпы осы қазіргі мынау барлық еліміздегі талқыланып атқан қазақ тіліне мынау латын графикасын кіргізуге байланысты сол дискуссия құрамыз, әңгімелесіп, әркім өзінің ойын айтып осы сұрақты талдаймыз. Бұл білім ордасы бұған дейін Ахмет Байтұрсыновсың латын қарпін пайдаланса алдағы уақытта ұстаздар дайындалып жатқан жаңа әліпбиді қуана қабылдаймыз деп отыр. Отырыс соңында ашық әңгіменің қорытындысын жасаған ұстаздар қауымы мен тіл мамандары жаңа әріптен қорықпау қажет, себебі инновация тілі ұлы дала ұлтын барша әлеммен одан сайын жақындастыра түседі деген пікірде болды. Жанайдар Майкен, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық дәрігерлер Татарстан Республикасының инсульттің алдын алу қызметімен етене танысып қайтты. Іс сапар барысында өзге ел мамандарымен тәжірибе алмасып қайтқан ақ халаттылар алдағы уақытта шаһарымызда аталмыш инсульт орталығын ашуды көздеп отыр. Қыркүйектің 11 мен 14 аралығында Қарағанды облысының денсаулық сақтау саласының мамандары Татарстан елінде сапармен болып қайтты. Басты мақсат тәжірибе алмасып, еліміздегі инсульт қызметінің сапасын көтеру болып табылады. Сонымен қатар Орталық Азиядағы медицина саласы жақсы дамыған қалалардың қатарына кіретін Кеншілер шаһарының ақ халаттыларды өз білгенін ортаға салған. Айта кетейік, автономиялық Татарстан Республикасының медицинасы Европа елдерінің алдыңғы сатысында. В частности, это касается... Бұл сапардың басты мақсаты инсульттік қызметті дамыту болып табылады. Медицина саласында тәжірибе алмасып тұру өте маңызды. Және де инсульт кезінде көмек көрсету сапасы жоғары болғандығы маңызды. Ал Ресей елі медицина саласында озық елдердің қатарында болғандықтан сол елге барамыз деп шештік. Бір сөзбен айтқанда сапардың берері көп болды. Жақын арада Қарағанды облыстық денсаулық сақтау басқармасы онкологиялық және туберкулездерге қарсы диспансерлерде шет елдердегідей арнайы оқыс оқиғалық орталықтарда ашуды жоспарлап отыр. Татарстанға сапармен барған делегация құрамында аймағымыздағы озық медицина орталығының басшылары мен жоғарғы санатты дәрігерлер болды. В целом для нас актуальность этого вопроса связана. Жалпы біз үшін инсульт орталықтың маңыздылығын себебін түсіндіріп кетейін. Елімізде бұл дерттен өмірден озғандардың саны қаншама? Қарағандыда да бұл басты сұрақтардың бірі болып табылады. Былтыр бізде екі орталық болса, биыл ұлғайтып 5 орталық аштық. Сонымен қатар бұл салада алдағы қойған жоспарларымыз да жетерлік. Шет елден үлкен тәжірибемен оралған Қарағандылық денсаулық сақтау басқармасы алдағы айда Гиппократ емханасындай инсульттік орталық ашуды көздеп отыр. Ал жергілікті ақ халаттылар болса татарстандық дәрігерлердің ұйымдастырушылық қабілетін жоғары бағалап отыр. Ендігі шетелдіктер алдағы уақытта Қарағанды медицинасының хал-ахуалымен танысуға ниет білдіріп отыр. Аяжан Ералықызы, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қазіргі кезде көптеген қарағандылық тұрғындар үшін омыртқа аурулары өзекті мәселелердің бірі болып тұр. Сарапшылардың пікірінше, омыртқа сүйектері сырқаттарының ішінде жиі кездесетіні атлант сүйегінің қисаюынан болатын аурулар екен. Бірақ бүгінгі күннің медицина жетістіктері аталмыш сырқаттан толық құтылуға мүмкіндік беріп отыр. Осы бағытта ем жүргізетін қаламыздағы Атлант сау омыртқа орталығы науқастарды аталмыш дерттен ота жасамай-ақ емдеудің тәсілдерін тапты. Атлант сүйегінің қисаю жалпақзаға зиянын тигізіп, әлсіздікке келіп соғатын негізгі себептерін бір боп табылады. Ол көбіне әйелдер арасында босану кезіндегі қателіктерден пайда болады. Кейде осы омыртқа сүйегінің әсерінен ішкі ағзалардың жұмысы бұзыла бастайды. Дерттің ең басты белгісі бастың қатты ауруы. Себебі мойын омыртқасы орнынан жылжып кеткенде сол жерде орналасқан қан тамырлары қысылып қалып, миға қан жүрмей қалады. У меня болела сильно голова.
Менің басым қатты ауырды, мүлдем қозғалта алмай қалды. Тіпті басым айналып, мең-зең болып жүрдім. Басым ауырып, остеохондрозбен келдім. Бір жылда ем қабылдадым. Қазір өзімді жақсы сезінем. Миым қанша уақытқа дейін шыдайды, сонша жүрем. Әрине, денсаулығым қазір жақсы. Остеохондроздың не екенін мүлдем ұмыттым. Басым бұрынғыдай жиі ауырмайды. Аурудан айығып кету үшін дәрігердің айтқанымен жүру керек. Атлантса омыртқа орталығында аталмыш дерттерден айығуға арналған арнайы профилактикалық бағдарлама жұмыс жасайды. Осының арқасында бірінші мойын омыртқасының қалай және не себепті орнынан жылжып кеткендігін анықтап береді. Тіпті кей жағдайда қауіпсіз әдістеме арқылы омыртқаның қозғалып кетуін біршама азайтады. Олар остеохондроздың дамуынан омыртқаралық дискілердің және тағы басқалардан қорғауға мүмкіндік береді. Сол себептен де емдеу бағдарламасының балалар үшін пайдасы зор. Осы аурумен ауыратын балаларда жиі кездесетін мәселе ол мұрын қанауы. Оның себебі қан айналымының дұрыс болмауы. Дер кезінде қажетті ем қабылдамаса, омыртқаны күрделі ауруларына шалдықтырады. Оның арты отаға алып келеді. Мамандар омыртқадан болатын әртүрлі ауырсынулар кезінде ауруды басатын дәрілерді ішпеулеріңізді ескертеді. Бүгінде Атлант орталығы туа біткен жарақаттардың салдарынан жою және дененің қалпына келтіру жолдарын ұсынып отыр. Егер сіздің басыңыз ауырса, беліңіз ауырса, немесе көру қабілетіңіз нашарлап, қол аяқтарыңыз ұйып қалатын болса, онда біздің орталыққа келіңіз. Біздің мамандар дереу тексеріс жүргізіп, ауру себебін анықтап, тиісті емдеу бағдарламасын жасайды. Осы орталықтың көмегіне жүгінем деушілер Ербаев көшесі 58-ші үй 4-ші кабинетке баруға немесе 36-50-00 нөміріне хабарласуға болады. Мамандар науқастарды 2-ші қазанға дейін қабылдайды. Әжірқын Сейсен, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық Сарыарқа хоккей клубы өз алаңында Красноярлық Сокол командасынан 4-3 есебімен басым түсті. Қарағанды арена мұз айдынында өткен жеңісті кездесу жерлестерімізге тағы да 3 ұпай алып келді. Алғашқы кезеңде бірден шабуылға кіріскен сарықалықтар қонақтарды бірден қыспақ қалды. Ойынның 10-ші минутында әріптесінен пасылған Денис Фахруттинов алғашқы шайбаның авторы атанды. Бірақ бірден еш жиған қарсыластар бір ойыншы басымдығына ие болып есепті теңестірді. Аңсыған қос тараптың алма кезек шабуылдары барысында сарықалық ойыншы айып орнына қойылды. Басымдыққа ие болған ресейлік қонақтар тағы бір шайба соғып алға шықты. Есеп 1-2. Үзіліске небәрі 2 минут қалғанда қарағандылық клубтың шабуылшысы Александр Юксеев жеке шеберлігімен көзге түсіп таблодағы есепті теңестірді. Ал екінші кезең Сокола клубы үшін ауыр сынақ болды. Бірінен кейін бірі шабуылдаған сарықалық бестіктер бұл кезеңнің соңына дейін бір шайба соғып командасын алға шығарды. Үшінші кезеңде қонақтар қайта еш жиып шабуылдарын өтете бастады. Нәтижесінде Сокол ойыншылары таблодағы есепті 3-3-ке жеткізді. Бірақ ойынның аяқталуына небәрі 5 минут уақыт қалғанда Даниил Ердаков оң жақ қапталдан бағыттаған соққысы мүлт кетпей ойын тағдыры толық шешілді. Қорытынды есеп 4-3. Ойын соңындағы баспасөз мәслихатында сұхбат берген Сарыарқа клубының жаттықтырушысы Александр Соколов ойыншыларынан көрі жанкүйерлерінің белсенділігіне ерекше тоқтала кетті. Мен ең алдымен жергілікті жанкүйерлердің белсенділігін атап өткім келеді. Мұндай қолдаумен біраз белестерді бағындыруға болады. Негізінен тең дәрежедегі өткен ойын, бірақ халықтың қолдауын сезінген ойыншылар жеңіске жете білді. Я, ойыншылар көп ереже бұзды, бірақ басымдықты беріп қойсақ та тамаша ойын өрнегін көрсеттік. Айта кетейік, қарағандылық хоккейшілердің келесі кездесуі 23 қыркүйек күні өз алаңда аңғарлық Ермак командасына қарсы өтеді. Жанай Драмекен, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалыңыздар. Ал мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздесейік.